Бүгін Украинаның барлық аумағына зымыранмен шабуылдар жасалды. Мұның алдында Ресейдің екі әскери аэродромында жарылыс болған. Саратов облысындағы Энгельс 2 авиабазасына дрон құлады. Оқиға кезінде екі әскери ұшақ зақымданып, екі адам жараланған. Айта кетсек, Ресей армиясы дәл осы жерден Украинаның энергетикалық нысандарына қанатты зымырандармен соққы беріп жатыр. Ал Рязань облысындағы аэродромда жанармай таситын машина өртеніп кетті. Көлік жарылғанда үш адам қаза тапты. Украина бұл оқиғаларға қатысы бар жоғын мәлімдеуге асығар емес. Негізі Киевте 507 шақырым жердегі нысандарды қирататын құрал да жоқ. Дегенмен қазан айында Украборонпром жыл соңына дейін 1000 шақырымға жететін дрон жасалатын хабарлаған еді.